Қарақалпақстанда және бір гигант заводтың құрылысы дауам етпекте. Тебін бұлақ тау металлургия комплексі қызғын һәм жедел пәтлерде құрылмақта. Соны айрықша атап өту керек. Жоғары сапалы металлургия шикізатын ісілеп шығару үшін тау металлургия комбинаты құрамына кіруші орайлық Азиядағы дәслепкі турдан туры қайта ісілеу жолыменен темір ісілеп шығару фабрикасының іске түсуіменен 5000-ға шамалас жұмыс орны жаратылады. Дәслепкі басқышта жылына 1,8 миллион тонна импорт орнын басушы һәм экспортқа жіберілетұғын өнім ісілеп шығару режелестірілген. Міне осындай мақсетлерге қызмет ететұғын ірі жой бар Тебін бұлақ кәнінде. Әмелге асырылып атырған жұмыслар менен кәсіплесіміз жақыннан танысып қайтты. Орайлық Азия мемлекеттеріне қара металл базары барған сайын рауажланып отырғандығы мәлім. Мағлұматтарға қарағанда, Өзбекстанда металдың пайдалану көрсеткішлері бүгінгі күнде 2016 жылға салыстырғанда 2 есеге көбейген. Һәм оған болған жылдық талап 4 миллион тоннаға тең. Бұның себептері әлбетте өз-өзінен анық, яғни халық санының өсу көрсеткішлерінің жоғарылауы, санаттың, құрылыстың тез баппен рауажлануы, һәм әлбетте инфраструктураның жаңалануы. Металлургия өнімлеріне талап жоғары болғанменен Өзбекстанда шикізат базасы қалыптаспаған еді. Әлбетте бұл шикізат темір металлары сырт елдерден импорт етілетін еді. Ямаса металлумнан алынатын еді. Лекін біз тұрған Тебін бұлақ кәніндегі ірі жойбар әмелге асатын болса, әлбетте бұл машқаланың ұнамлы шешімі табылады. Тебін бұлақ кәні негізінде кән металлургия комплексі құрылысы инвестиция жойбарын әмелге асыру бағдарындағы жұмысларды шөлкемлестіру хақындағы президент қарары. Тебін бұлақ кәнінен темір рудасын қазып алу жойбарына тикар салған ахметлі тарихи хүжет. 1,5 миллиард ақш доллары көлемінде инвестиция өздестірілуі нәзерде тұтылған жойбардың іске түсуіменен 5000-ға жақын жұмыс орны жаратылатығылығы бәрінен де ахметлі. Міне біз тұрған Сұлтан Уайс тау дізбегінің бір мүйеші арқа тарепінде жайласқан Тебін бұлақ атлы орында негізінде темір элементінің табылғанына 100 жылдан астам уақыт болған деген мағлұматлар бар. Бұл қай дәрежеде ақиқат? Бұл жер 100 жыл бұрын табылған, бірақ өзі өсірілмеген, имканият болмаған. Бұның пайда болуы бұл жерде бұрын океан болған, үлкен океан болған. Океанлардың астынан вулкан атылған. Бұл магматический порода. Магма деген жердің орайында магма болады да, магмадан шыққан металл. Темір элементі бар. Кейіннен бұның составында жүда титан оксиді деген бар, 2%. Ванадий оксиді деген бар. Себебі бұл космосларға пайдалануға болатын заң батпайтын темірлер болады. Шығындысын құрылыс материалдарға пайдалануға болады. Демек, мемлекетіміздің металлургия қарханаларын һәм металлы трейдерлерді сапалы шикізат һәм полат өнімлерімен тәмілеуде завод жетекшілік ететұғылығын мақтанышпенен айту керек. Және бір іті бар қарататұғын тарепі шикізаттан таяр өнім өзімізде істеп шығарлады. Яғни бүгін әйне ұсы тау жамбауырында төселіп жатырған таслардан жылына 800 мың тонна арматура, 100 мың тонна полат сым, 100 мың тонна уголок, швеллер һәм басқа да бұйымлар тек қана ішкі талапты қанатландырып қалмастан 35% экспортқа шығаруда режеде бар. Турыдан туры қайта ісілеу жолыменен темір ісілеп шығару инновациялық технология болып, ол құрамында темірдің модары жоғары, һәм қосымша элементлері болмаған металлургия шикізатын алу имканиятын береді. Бұл технология домнада ісілеп шығаруға қарағанда экологиялық тазалығыменен ажыралып тұрады. АқШ, Россия Федерациясы, Үндістан, Сауд Арабиясы сияқты мемлекеттерде пайдаланылады.